Онлайн режимдегі жұмыс жалғасуда, облыстағы халыққа қызмет көрсету орталықтарынан құжаттарды электрондық форматта алуға жет, себебі адам көп шоғырланатын мұндай орындарда індетті жұқтырудың қаупі жоғары. Жаңа тәртіпке тайынша Тимирязев, Олиханов пен Ғабит Мүсірепов аудандары да көшкен. Осыған дейін аталған өлкедегі мекемелер бұрынғы қалыпта жұмыс істеген болатын. Айта кетейік, тұрғындардың өздеріне қажетті құжаттар мен ақпаратты egov.kz порталы немесе Telegram бот арқылы алуға мүмкіндік бар. Ал заман егілігінің тілін түсінбейтін немесе техникалық құралдары жоқ жандардың орталыққа келуіне рұқсат етілген.